Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалығы. Еңбек министрі 7 баладан артық көпбалалы отбасыларға төленетін мемлекеттік жәрдемақының мөлшері өсетінін хабарлап отыр. Әр балаға 10600 теңгеден есептегенде 15 баласы бар отбасы айына 159000 теңге жәрдемақы беріледі. Ал Қазақстанда 15 бала тәрбиелеп отырған бір ғана отбасы бар. Ол отбасы солтүстік Қазақстан өңірінде тұрады. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов алқа мәжілісінде мәлім етті. Сондай-ақ министр көпшілікті алаңдатқан жалақыны инфляцияға қарай өсіріп отыруға қатысты пікірімен бөлісті. Нұрымбетовтың айтуынша, жұмыс берушілер бірлестігі бұл ұсынысқа қарсы шыққан. Жаңа жылдан бастап мемлекет көпбалалы отбасыларына жаңа жәрдемақы тағайындағаны мәлім. Онда 4 балаға 42500 теңге, 7 және одан көп бала тәрбиелеп отырғандарға 74400 теңге беріліп отыр. Бүгінде 370000 отбасы осы жәрдемақыны алып бастады. Енді үкімет 7 баладан көп отбасыларға жәрдемақы көлемін көбейтуді ұсынып отыр. Елімізде 15 бала өсіріп отырған мерейлі отбасы бар екен. Мына өңірлерге барғанда да мысалы бір көп балалы ана бар. Менде 12 балам бар дейді. Кәмілет жасқа толмаған. Маған 7 балалы кісімен де бірдей 74000 дейді де. Сондықтан біз оны ақыры біз көп балалы аналарға дейді де, соны бір әділетті болу керек шығар. Енді ең көбі жа 15 баламен тоқтадық. Бізде бір ғана жалғыз семья бар екен. Солтүстік Қазақстанда кәмілет жасқа толмаған 15 баласы бар. Еңбек министрлігінің алқа мәжілісінде мәлім болғанда, енді әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасылар өтініш жазып, мемлекеттік органдардың табалдырығын тоздырмайтын болады. Еңбек министрлігі отбасының әлеуметтік картасын жасап шығарды. Осы карта арқылы 7 миллион отбасының жағдайын алдын ала біліп отырады. Оған 18,5 миллион қазақстандықтың мәліметтері енгізілген. Әлеуметтік карта арқылы қиын жағдайға тап болған отбасыға әкімдік, министрлік дер кезінде көмек көрсетеді деп сендіреді еңбек министрі. Жиында жалақы мәселесі де сөз болды. Жұмысшылардың құқығын қорғайтын кәсіподақ өкілдері жалақыны инфляцияға қарай өсіру қажеттігін көтерді. Алайда министрдің сөзінен түсінгеніміз, бұл жақын болашақта бола қоятын шаруа емес. Себебі жұмыс берушілер қарсы болып отыр. Жалақы индексациялануы керек деп санаймын. Өкінішке қарай біздің заңда әзірге мұндай норма жоқ. Еңбек қатынастары әлеуметтік серіктестікке құралады. Мемлекеттің де жұмысшылар мен жұмыс берушілердің де мүдделері ескеріледі. Кәсіподақтар федерациясының қазақстандықтардың жалақысын инфляцияға байланысты өсіріп отыруды заңмен бекіту туралы ұсынысын министрлік жалпы қолдап отыр. Ол заңды тұрғыда бекітілуі мүмкін деп үміттендіреді. Жұмыс берушілер қанша қарсы болғанмен бұл мәселе әлі пысықталады. Әселім Қалыпкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордада. Мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған аналар бас көтерді. Олар көп балалы отбасыларына жасалып жатқан әлеуметтік көмек, мүгедек бала бағып отырған отбасыларына да жасалуы тиіс дейді. Елордада Ақорданың алдына шыққан 100 шақты ана биліктен мүгедек баласы бар отбасыларға баспана беруді талап етті. Бүгінде елімізде 680000 мүмкіндігі шектеулі жан бар болса, оның 88000-нан астамы 18 жасқа дейінгі балалар. Туғанына немесе әртүрлі жағдаймен мүгедек болып қалған баласын бағып қағып отырған аналар алаңға шығып, үкіметтен, жергілікті биліктен баспана талап етті. Аналардың бұл жан айқайы тек бүгін ғана айтылып жүрген жоқ. Көптен бері көмек сұрап құзырлы органдардың табалдырған тоздырған олар Ақорданың алдына шығуға мәжбүр болдық дейді. Мүмкіндігі шектеулі бала бағып байланып отырған аналар өмірдің қасіретін тартқан балалары ең болмаса өз баспанамызда тұрса дейді. Мүгедектік үшін алатын жәрдемақы баланың күтіміне жетер жетпес. Анасы жұмыс істейін десе баласын қарайтын жан жоқ. Ал пәтер жалдап шаршаған олар мемлекет жалдамалы пәтерді кейін атына салып беру құқығымен берсін деген талап қойып отыр. Стройте для нас арендное жилье с правом выкупа. Мүгедек балалары бар отбасыларға кейін атымызға салып алатын баспана салыңыздар. Жылдан артық жүрміз. Мүгедек балалары бар аналар баспана сұрап жүргелі қашан жалға беретін пәтерді кейін атымызға салып алатын жағдай жасасын. Без права выкупа, разве это реально? Жалдамалы пәтерді кейін жекешелендіруге мүмкіндік бермейтіні дұрыс емес қой. Ертең біз өмірден озғанда мүгедек баламыз далада қала ма, интернатқа жетімдер үйіне бара ма? Көзіміз тірі кезде балаларымызға жағдай жасағымыз келеді. Олар онсыз да ауру өмірдің қасіретін тартып жатыр. Соны көрмей ма жоғарыда отырғандар? Депутаттар берген пәтерді атына салып алып жатыр ғой. Аналар бас көтерген жиынға қала әкімі Алтай Көлгіновтің кеңесшісі келіп, басып айтуға тырысты. Мен келіп, мен осы аналардың көпшілігімен осыған дейін де кездестік. Қала әкімі Алтай Сейдірұлы осы аналардың бәрін, басым көпшілігін осы бір аптаның ішінде қабылдады. Оған дейін де қабылдап жатыр. Оның қаржы дейін, открытый, транспарентен.
көтерілген мәселелердің бәрлігі заңның аясында қалан төңірегінде шешілетін дүниелердің бәрлігі барынша шешіліп жатыр. Мұны аналар тұр, бұл кісілер кез келген уақытта оны дәлелдеп те айтып та бере алады деп ойлаймын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Орал қалалық сотында кішкентай аяуру ермекті қағып кеткен Петронин Валерийге қатысты үкім оқылды. Үкімді оқыған судья Магира Китарова Валерий Петронинді айыпты деп танып, 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айыруға үкім етті. Бұдан бөлек Петронин автокөлік құралын 5 жылға дейін басқару құқығынан айырылды. Естеріңізге сала кетейік, 2019 жылдың 20 қарашасы күні Орал қаласында жан түршігерлік жол апатынан кішкентай аяру ермек қаза тапқан болатын. Аяру ермекті өз көлігімен қағып кеткен Петронин енді өз жазасын темір тордың аржағында өтейтін болады. Берілген мерзім 2 жыл 6 ай. Бұдан бөлек Орал қалалық сотының судьясы Орал қалалық әкімдігіне оқиға болған жерді жарықтандыру мен камера қою туралы ұсыныс жолдады. Окончательно назначить наказание в виде лишения свободы сроком 2 года 6 месяцев с лишением права управления транспортным средством сроком на 5 лет. Отбывание наказания Петронин назначит в учреждении уголовно-исполнительной системы минимальной безопасности. Сот залында аяру ермектің әкесі Асылхан Казиевте болды. Ол журналистерге берген сұхбатында айыпты Петронинді кешіргенін мәлім етті. Сәуелер үшін кешірдім де мен ол кісін деген. Тағыр теме жаңағы қиналмасын, нетпесін деп. Басқалай. Орал қаласында полиция қызметкерлері 1959 жылғы баукеспені қолға түсірді. Азамат Орал қаласындағы гараждар кооперативтерінде тұрақты түрде ұрлықпен айналысып жүрген. Ең көп зардап шеккен Победа гараждар кооперативі дейді полиция өкілдері. Қазір Азамат 5 факты бойынша ұсталып, соттың шешімімен қамауға алынған. Қолға түскен азаматтың үйінен гараждардан ұрланған заттар тәркіленіп, полиция басқармасына жеткізілген. Победа гараждар кооперативінде ұрлық жасаған азамат бұған дейінгі жылдары да істі болған. Ол 2019 жылы ұрлық жасаған үшін істі болса, 2012 жылы есірткіні заңсыз сақтағаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Полиция өкілдері егер кімде кімнің гаражына ұры түскен болып, жеке мүлкін жоғалтқан болса, полиция басқармасына хабарласуын сұрайды. Себебі осы тәркіленген заттардың иесі табу, шығын мөлшерін анықтау жұмыстары күтіп тұр. Жалпы жыл басталғалы гараждарда 8 ұрлық тіркелген, оның 5-і ашылыпты. Ал былтыр гараж кооперативтерінде 123 ұрлық оқиғасы тіркелген, оның тек 43-і ашылған. Полиция өкілдері гаражды қойма ретінде ұстап, онда қымбат заттарды сақтамауды сұрайды. Іздестіру шаралары барысында 59 жылы азамат Орал қаласы тұрғыны қолымызға түсті. Бұл деген Орал қаламызда орналасқан гараж кооперативтерінен қылмыстық жолмен ұрлықтар жасап жүрген. Бірнеше факты қазір анықталып жатыр. Бүгінгі таңда 5 фактісі бар деп айталамыз. Тағы да бірнеше фактылармен ойымызша біз айғақ заттар тәркіледік. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Орал қаласында 900 орындық концерт залы бар мәдениет сарайының құрылысы басталды. Өткен жылдың күзінде іргетасы құйылған нысан басында қазір қызу тірлік. Тіпті уақытында ерте аяқталып, ел игілігі жолында пайдалануға берілуі де мүмкін көрінеді. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Үш қабаттан тұратын мәдени нысан облыстағы ең ауқымды әрі келбеті келісті жаңа ғимарат ретінде көпшіліктің көңілінде қалып қана қоймай, тұрғындар рухани азық алатын айтулы өнер ошағына айналмақ. Мәдениет сарайының құрылысына қазірдің өзіне 200-ге жуық жұмысшы тартылыпты. Нысан 5-ші шағын ауданда орналасқан. Бетонды жұмыстар және қабырға көтеру жұмыстары басталып жатыр. Жоспар бойынша бұл объекттің тапсырылу мерзімі 2021 жылдың июль айы. Қазір уақытта барлық жұмысқа қажетті материалдардың бәрі жеткізілді, қажетті заказдар берілді. Мәдениет ошағының құрылысына қаржы жер қойнауын пайдаланушы шетелдік компания есебінен қаралған. Мәдениет сарайы пайдалануға берілген соң 60 адамға жұмыс орны ашылатын болады. Көпбейінді мәдениет үйінің құрылысы бұл бірінші кезекте облысымыздың тұрғындарына мәдени демалыс шағын жағдай туғызу. Бұл жерде тапсырыс беруші қаржыландыру КПО-БЮ арқылы жүзеге асырылып жатыр.
құрылысының жалпы құны 9 миллиард 465 миллион теңге. Құрылыс жұмыстары өткен жылы басталған болатын. Жоба бойынша 926 көрменге орын болса, оның 21-і балконда орналаспақ, ал сахна 360 градусқа айналып тұратын болады. Сонымен қатар түрлі жиындарға арналған конференция көрме залы және дәмханада бір жерде болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабырев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Бұл елімізде ұлттық халық санағы өтеді. Ол туралы өңірлік коммуникациялық қызметінде өткен жиында айтылды. Осы мақсатта республика бойынша 8,2 миллиард теңге жұмсалмақ. Халық санағын 30 мыңға жуық адам жүргізеді. Оның ішінде нұсқаушы, бақылаушылар мен сұхбат алушылар бар. Халық санағына қатысты өзге де өзгерістер мен ерекшеліктер туралы келесі бейнеқатарда. Қазақстанда 2020 жылдың қазан айында ұлттық халық санағы өтеді. Ауқымды акция 1-30 қазан аралығында жоспарланған. Бұл еліміздегі 3-ші халық санағы болмақ. Биылғы санақ шартты 2 кезеңнен тұрады. Дайындық кезеңі 1-30 маусым аралығында болса, 2-ші, яғни негізгі кезең 1-ші және 30 қазан аралығында жоспарланып отыр. 1-ші кезеңде интервьюлер үйлерді аралап, онда тұратын тұрғындардың нақты санын анықтайды. Ал негізгі кезеңнің алғашқы 15 күнінде интернет-сауалнама жүргізіледі. Функционирует, запустили сайт. Интернет желісі арқылы sanak.gov.kz арнайы сайтында санақ парақтарын өз бетінше толтырады. Сонымен бірге сайтта респонденттерге арналған түсіндірмелер мен арнайы виртуалды көмекші де бар. Интернет сауалнамамен қатар 1-30 қазан аралығында интервьюерлер жаппай сауалнама жүргізеді. Сауалнама жауаптары планшетке енгізіледі. Интернет арқылы мәліметтер берген респонденттер интервьюерлер жүргізетін сауалнамаға қатыспайды. Халыққа сауалнама жүргізу барысында респондентті сәйкестендіру үшін сұралатын адамның жасайынып пайдаланылады. Сауалнама аяқталғанда халық санағынан өткені туралы анықтама беріледі. Демек, сіз онлайн түрде халық санағына қатыса аласыз. Халық санағы кезінде ақпарат жинаудың 2 әдісі қолданылмақ. Солардың бірі интервьюлердің жұмысы. Бұл санатқа 18 жасқа толған Қазақстанның азаматтары тартылады. Оларға уақытша жұмысы үшін айына 75 мың теңгеден 113 мың теңге аралығында төленеді. Осы мақсатта 129 миллион теңге бөлінді. Басты шарт қол планшетін қолдана білу. Бүгінде 985 планшет қабылданып алынды. Бәрі ақылы түрде болады. Осы уақытта бос адамдар жұмысы жоқ, немесе қолы бос адамдар болса, бізбен келіп, шартқа отырып, жұмыс істеуге мүмкіндік болады. Бүгінде ұлттық халық санағының логотипі мен оран сөзі әзірленді және бекітілді. Ал халық санағының қорытындысы бірнеше кезеңмен беріледі. Кемінде 5 көрсеткішті біз сол қаңтар желтоқсан айында береміз деп отырмыз. Одан кейін жаңағы қысқаша қорытынды ол наурыз айында шығатын болады 21 жылдың. Ең соңғы қорытынды 21 жылдың аяғында шығады. Халықтың ұлттық санағының барысы туралы ақпараттарды sanak.gov.kz сайтына немесе 1446 қысқа нөмірі бойынша бірыңғай байланыс орталығы арқылы білуге болады. Мейірман Нұрманұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Қырғызстан телеарнасы. Спорт жаңалығы. Допты хоккейден жоғары лига командалары арасында бүкіл ресейлік жарыста Ақжайық Маяк командасымен екінші ойынын өткізді. Бұл оралдықтардың жастар стадионындағы осы маусымдағы соңғы кездесуі еді. Тартысты өрбеген бірінші таймда есеп ашылған жоқ. Матчтың екінші кезеңінде айдың иелері басымдық танытты. Алдымен Ақжайықтың сұрмергені Максим Пахомов қарсыластың қақпасына қос допты енгізсе, қонақтардан Дмитрий Лепин есепті қысқартты. Дегенмен бұдан кейін Пахомов тағда 2 гол соқса, Александр Штеле де құр кеткен жоқ. Пахом биылғы маусымдағы гол санын 64-ке жеткізді. Осылайша Николай Шавалдиннің шәкірттері 5-1 есебімен жеңіске жетті. Алда ертен Орынбор қаласына барамыз. Сонда соңғы турымыз ойнаймыз, 2 ойын. Сол 2 ойында ұтамыз деген ойдамыз. Алла қаласа, сол алда ойлаған задачаларды орындап, бірінші, екінші орын. Оралдықтар көз айдындағы бәсекелестерінің бәрін жеңіспен аяқтап, бірде бір ұпайды жоғалтқан жоқ. Қазіргі кезде екінші топта көш бастаған Маякта 54 ұпай болса, одан кейінгі Знамя, Удмуртияда 53, Ақжайықта 52 ұпай бар. Жоғарғы лигадағы финалдық сайыстарға әр топтан үздік қос команда жолдама алады. Екінші топтағы жолдамаға кім ие болатыны соңғы қос ойынның нәтижесі шешетін болады. Бүгін ойын өте қиын өтті, бірінші тайм өте қиын өтті, екінші таймда жиналып, ұтуға тырыстық біздің. Үйдегі соңғы ойынымыз, домашний ойын соңғы ойын. 20-21 ақпанда Ақжайық Орынборды Локомотивпен, Маяк Первоуральскте СКА Свердловскімен айдынға шығады. Ал Знамя Удмуртия Вотинскіде Динамо Казан 2 клубын қабылдайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабырев, ТДК Ақыркек телеарнасы.
Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Новости столицы. Около сотни матерей, которые живут в столице Казахстана, вышли на очередную акцию протеста и потребовали предоставить им квартиры в аренду на льготных условиях. Женщины считают, что в рассмотрении жилищного вопроса их нужно отнести к отдельной категории граждан, как это сделали с многодетными. Также систему льготного кредитования по 2%, над которой сейчас работают в жилстрой Сбербанке, они считают для себя недоступной. Многие женщины не могут себе позволить первоначальный взнос в 10%, поскольку уход за особенными детьми требует дополнительных затрат. До этого встречи с местными чиновниками результата матерям не принесли, и они попробовали прорваться в Акурду. Но полиция не пустила их даже на подступы к зданию. Матери детей-инвалидов просят дать им арендное жилье с правом выкупа. Стройте для нас арендное жилье с правом выкупа. Оно нам положено, нашим детям-инвалидам, оно положено по закону. Почему это до сих пор не принимается? Власти попытались пригласить протестующих за круглый стол. Сами многодетные матери на это говорят, что не верят обещаниям властей. И что каждый раз, когда они выходят на протесты, чиновники лишь пытаются убрать их с улиц. А их насущные жилищные вопросы никто не решает. Что касается квартир, с правом выкупа или без права выкупа, а вот здесь уже были разъяснения. Да. Решили все? Нет, встречаемся, решили, пытаемся где-то помогать и так далее. Да. Это знаете, как пытаться родить через 25 лет. Мы тоже пытаемся. Вы знаете, рожать ребенка тоже пытаемся. Но, ребята, надо же делать что-то, а не пытаться. Согласен. Люди говорят, платить готовы, но только за свое, а не за государственное. Я буду уверена за будущее своего ребенка, чем здесь в аренде сидеть, говорит одна из матерей. Без права выкупа, разве это реально? Завтра вот мы умрем, наши дети кому останутся? В интернатах, где дома, где-нибудь, на улицах скитаться? Без права выкупа, это разве нормально? Почему мы не можем, пока мы живым, выкупить жилье для своих детей, обеспечить детям нашим свое будущее? Дети, они и так больные, они и так страдают, им и так хватает, досталось от этой жизни. Неужели они этого не видят? Конечно, им удобно. А почему они свои квартиры не делают без права выкупа? Почему они все приватизируют свои квартиры, депутаты? Это меня возмущает больше всего. Действительно, если человек, заключивший договор, к примеру, погибнет, то квартиру государство заберет, а его родственников попросят съехать. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Семьям с 8 и более детьми могут увеличить пособие. Об этом стало известно на коллегии Минтруда в столице. Здесь же сообщили, что иностранцев разрешат нанимать только при отсутствии казахстанских специалистов. Но многих волновал вопрос индексации зарплат. Ведь если у населения будут высокие зарплаты, вырастет и покупательная способность. Фирмы будут больше производить или привозить товары. И людям хорошо, и экономике. Сегодня на коллегии Минтруда много говорили о труде и об индексации зарплат и пособий. Присутствовал здесь и новый вице-премьер Ералы Тоғжанов. И вышедший на сцену политолог Саяс Атнурбек первым делом поздравил его с высокой должностью, чем рассмешил весь зал. Уважаемый Ереке, поздравляю вас. Я зайду потом, поздравлю. Первым делом министр труда сообщил, что по просьбе многодетных пособие для них индексируют. Даже задним числом. Но пока это только инициатива. Если раньше мама с 7 детьми получала 70 тысяч тенге, то теперь даже если у мамы 15 несовершеннолетних, она получит 150 тысяч. Впрочем, такая семья только одна в Северном Казахстане. На 8 детей не 74, а 85 порядка тысяч, на 9 детей 96, на 10 106 и на 15 детей 159 тысяч выходит. Тоже по 10 600 на каждого ребенка дальше добавлять. Далее речь пошла о зарплатах. Должна ли проводиться обязательная индексация вашей зарплаты в соответствии с уровнем инфляции? Вокруг этого, казалось бы, несложного вопроса сегодня ломают копья и общественные деятели, и экономисты. А ведь для ответа достаточно просто полистать законы. В нашей стране такого закона нет. Поэтому у нас даже пенсии маленькие. В этом отношении у нас действительно есть дисбаланс между минимальной заработной платой и минимальной пенсией. Минимальная пенсия, как вы знаете, индексируется каждый год на инфляцию плюс 2%. Минимальная заработная плата не индексируется. И в этом отношении у нас действительно очень большой пробел в отношении минимальных стандартов трудового дохода населения.
Общественные организации уверены, что рост доходов должен покрывать потери от инфляции. Работодатель должен индексировать зарплату каждый год или даже квартал, а следить за этим должно государство. Нынешняя модель формирования оплаты труда, отданная на откуп работодателей, приучила собственников капитала к легкому способу получения прибыли за счет недоплаты, заработанного работниками. Поэтому наша нынешняя бедность – это не бедность недоедания, не голодные обронки на улице. Сегодня смысл бедности заключается в наличии серьезной несправедливости распределения создаваемого трудом национального продукта и дифференциации заработной платы как основного источника доходов для подавляющего большинства населения Казахстана. Мы считаем, что необходимо включить Трудовой кодекс, более того, Конституцию Республики Казахстан, нормы, предусматривающие регулярную индексацию зарплаты работников, а также различных социальных выплат. Но власти говорят, что ни в одном правовом акте Казахстана нет требования обязательной индексации работодателям всех зарплат на основании текущей инфляции. Хотя чиновники в душе понимают, что зарплаты в Казахстане очень низкие, тем более после нескольких девальваций. Вообще очень правильная постановка вопроса. Я считаю так, что зарплата должна индексироваться. Должна. К сожалению, у нас такой нормы в законе нет. До этого времени вопросы индексации прямо в трудовом законодательстве не были прописаны в силу того, что с этим не соглашались объединения работодателей. Ну, при всем желании, если законы не поменять, индексации не будет, да? Конечно, конечно, это нужно законодательство. А вы в парламент заявку не даете, что ли? Нет, ну, мы над этим будем работать. Бизнесмены же полагают, что на любом предприятии зарплата работников должна повышаться по мере роста производительности труда. А производительность в Казахстане одна из самых низких среди развивающихся стран, если, конечно, не принимать в расчет сырьевые отрасли. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Новости региона. В Уральске отложили строительство моста в новый микрорайон Акжаик. Об этом заявил аким Западно-Казахстанской области Галий Искалиев на отчетной встрече с населением. Глава региона подчеркнул, что одной из важнейших задач является привлечение инвестиций. После доклада о проделанной работе люди могли задать свои вопросы и высказать предложения. Галий Искалиев ответил почти на 30 вопросов. В 2020 году в регионе планируют сдать более 1700 квартир для очередников. В сферу строительства направят более 20 миллиардов тенге. Большой объем работ предстоит и по ремонту дорог. Галий Искалиев остановился на проблеме аварийного коллектора. С момента его запуска в эксплуатацию произошло 27 аварий. В прошлом году значительная часть города несколько раз оставалась без водоснабжения. В этом году для решения этого вопроса выделили 862 миллиона тенге и на следующий год еще 700 миллионов тенге. В целом заменим 16 километров канализационных труб по городу Уральск. После 40-минутного отчета настало время ответов на вопросы жителей. Один из них касался проекта по возведению моста через реку Чиган в новом микрорайоне Акжаик. Этот вопрос остро обсуждался на общественных слушаниях. Те мосты, которые есть, и трафик достаточен для того, чтобы пропускать необходимый трафик машин, и есть резерв расширения. Также можно сделать объездную вокруг города для того, чтобы пропускать трафик большегрузных межгородской транспорт. Это ваше мнение, конечно, есть мнение других жителей города, особенно Зачаганска. Там сейчас около 80 тысяч человек проживает. Единственное, могу сказать, мы в этом году строительство не будем начинать. Но когда мы, я сегодня сказал же, мы сейчас ищем, мы уже знаем, есть много частных инвесторов, которые готовы начинать застройку не только жилья, но и коммерческих объектов. И мы сами тоже сейчас готовим проекты по строительству социального жилья в этом микрорайоне. То есть вы правильно сказали, когда там будет стройка, когда мы увидим, что микрорайон растет, тогда этот вопрос, конечно, надо поднять. Жительница Уральска Ирина Логинова попросила главу региона обратить внимание на проблему средней школы номер 31. В аварийном здании продолжают учиться дети. На учеников сыпется штукатурка пластами, снаружи кирпичи вываливаются. Мы живем улица Чкалова, ни Актюбинская, ни Чкалова не освещены. Пешеходных тротуаров нет, дорога узкая и мусор везде, это же въезд в город. Две проблемы, дороги, вторая это школы. По Казахстану мы на первом месте по количеству аварийных школ. По 31-й школе будем решать, сейчас ПСД с экспертизы выйдет, и в первую очередь будем частных инвесторов искать. Вот я сегодня показал,
очень хорошо, что наш бизнес начал нам помогать. И 3 школы часто мы в этом году начинаем строить. Один из вопросов касался темы регистрации машин с иностранными номерами. В Западно-Казахстанскую область их было ввезено порядка 40 тысяч. Аким региона отметил, что президент уже выразил свое мнение по этому вопросу. Закон един для всех. В прошлом году около 120 машин с иностранными номерами покинули место ДТП. То есть наши казахстанские номера обычно остаются и оформляют ДТП. А те, кто не имеет регистрации, думают, что могут избежать наказания, они пользуются этим, что у них на учете не состоят. И 46% этих людей, которые ДТП совершили, избежали, мы не можем найти. После отчетной встречи глава региона провел прием граждан по личным вопросам. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42. Виновному в ДТП со смертельным исходом вынесли приговор. Валерию Петрунину, который в ноябре прошлого года насмерть сбил 10-летнюю школьницу и скрылся с места аварии, назначили 2,5 года лишения свободы. Мужчина был задержан в тот же день спустя несколько часов. Окончательно назначен наказание в виде лишения свободы сроком 2 года 6 месяцев с лишением права управления транспортным средством сроком на 5 лет. Отбывание наказания Петрунин назначит в учреждении уголовно-исполнительной системы минимальной безопасности. Стоит отметить, что Валерий Петрунин уже был судим за кражу, а также еще до аварии его лишили водительского удостоверения. Ранее виновный в ДТП на суде заявил, что его беременная жена больна лейкемией и просил не лишать его свободы. Свою вину Петрунин признал полностью и изъявил желание помочь семье погибшей девочки. Отец школьницы Айру Ермек простил виновного. Я его простил только из-за их детей малолетних. Так как у меня тоже вот дочка умерла, не хочу, чтобы еще дети страдали. Хоть какие мои, не мои. Кроме этого, судья вынесла частное постановление в адрес акима города. В течение месяца на месте ДТП должно быть установлено освещение и камеры видеонаблюдения. Продолжаем выпуск. В Казахстане пройдет перепись населения. Об этом в ходе брифинга сообщили представители Департамента статистики Западно-Казахстанской области. Как сообщают специалисты, национальная перепись пройдет с 1 по 30 октября текущего года. Общий бюджет, выделенный на перепись населения в Казахстане, составляет 8 миллиардов 200 миллионов тенге. Наши корреспонденты продолжат тему. Как сообщили в ходе брифинга специалисты Департамента статистики, национальная перепись населения состоит из 2 этапов – подготовительного и основного. Подготовительный этап будет проведен с 1 по 30 июня текущего года. Интервьюеры сделают обход по каждому населенному пункту и уточнят адреса и фактическое число проживающего населения. На основном этапе с 1 по 30 октября будет проведена непосредственно национальная перепись населения. При переписи будут переписаны в первую очередь граждане Республики Казахстан, иностранцы и лица без гражданства, которые постоянно проживают на территории Республики Казахстан. Также граждане Республики Казахстан, находящиеся за границей в качестве дипломатов, также их семьи. Также будут переписаны студенты, учащиеся, которые обучаются по программе «Болашак». Новшеством предстоящей переписи является использование интернет-опроса населения в онлайн-режиме. Для этого по республике уже закупили 27 тысяч планшетов. В Западно-Казахстанской области переписи привлекут свыше 1000 человек старше 18 лет. У человека-интервьюера должно быть следующие атрибуты. Это шарф с символикой национальной переписи, сумка также с символикой национальной переписи. У интервьюера должно быть удостоверение с печатью и подписью местного территориального органа статистики. Всю информацию о предстоящей переписи населения можно узнать в Департаменте статистики на специализированном сайте sanak.gov.kz, в социальных сетях YouTube, Facebook, Instagram, а также в едином контакт-центре, позвонив по номеру 1446. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.